Павлодардық компания түрлі жартылай фабрикат өнімдерін араға 5 ай салып, Ресей Федерациясына қайта экспорттай бастады. Бұл туралы кәсіпорын басшылығы мәлімдеді. Толығырақ келесі бейне материалда. Аталмыш кәсіпорын 2003 жылдан бастап жұмыс жасап келеді. Ол Қазақстан Республикасы Ауыл Шаруашылығы Министрлігінің экспорттаушылар тізіміне кіреді. Осы жылдың 6 маусымында көрші мемлекет ауыл шаруашылық тауарларын әкелуге тыйым салған болатын. Барлық ескертулер жойылғанымен өнім экспорты бойынша шектеулер әлі өз күшінде. Кәсіпорынға көмек көрсету мақсатында мәселе бәсекелестік бойынша блоктың қоғамдық қабылдау бөлмесінің және Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде экспорт және импорт мәселелері бойынша қоғамдық қабылдау бөлмесінің отырысында да айтылды. 4 октября 2019 года с участием Акима Павлодарской области. 2019 жылы 4 қазанда Павлодар облысының әкімі Болат Жұмабекұлы Бақауовтың қатысуымен кәсіпкерлермен іскерлік таңғы ас өткізілді. Осы мәселені шешу үшін Қазақстан Республика сауда және интеграция вице-министрі Жанель Кушукаламен кездесу ұйымдастырылды. Жүргізілген жұмыстың қорытындысы бойынша кәсіпорынға қатысты мәселе шешім тапты. Айта кетейік, аталмыш компания республикалық алтын сапа байқау көрмесіне де қатысуда. Если мы ее получим, да, займем первое место. Егер біз бірінші орында алатын болсақ, біз өз қаптамамызда Қазақстанның ең үздік тауары болып табыламыз деп көрсетуге құқығымыз бар. 5 жыл ішінде, әрине, бұл біздің жұмысымыз, біздің ұжым жұмысының қорытындысы. Соңғы 3 жыл біз өндіріске жаңғыртуға, өндірісті кеңейтуге көп жұмсадық. Соның арқасында Ресейге экспортқа жақсы. Сонымен қатар, компания ағымдағы жылы басталған қарапайым заттар экономикасын жеңілдетілген несиелеу тетігінің қатысушысы болып табылады. Зұлқарна Ермұратұлы, Ринат Абдулкаюмов, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.